енді заң бойынша осындай жауапкершілік енгізіледі. Бізде ерекше мемлекеттік органдар бар. Мысалы, еңбек құқықтарды қорғау, сол еңбек министрлігінің тарапында, және біздің денсаулық сақтау министрлігінің тарапында жаңағы медициналық қызметкерлердің сапасын бақылау комитеті. Сондай ақ денсаулық сақтау министрлігі азаматтардың өз денсаулығына дұрыс қарау үшін әкімшілік жауапкершілікті енгізуді қарастырып отыр. Министрдің пікірінше, адамдар өз денсаулығына немқұрайлы қарайды. Олар аурудың алдын алуды ойламайды. Сырқаты әбден асқынғанда барып дәрігерге жүгінеді. Сондықтан қолға алынған шаралардың көбі алдын алуға және екпе жасатуға бағытталған. Ал жүкті әйелдер дер кезінде есепке тұрмаған жағдайда жүйелі медициналық тексеруден өтпегендерді, екпеден бас тартқандарды әкімшілік жауапкершілікке тарту ұсынылды. Бізде ана өлімді алсақ, оның 20% алдын ала осы әйелдерге жүкті болуға мүмкіндік берілмеу керек. Оның себебі медициналық жаңағы противопоказание дейміз ғой, медициналық жағдай бойынша. Бірақ оған қарамайды. Мысалы, ауыл жерде енді көп азаматтар айтады ғой, өкінішке орай шынын айтайын, бала керек деп жаңағы әйелдерді қысады. Сондай жағдайға барып, одан кейін көбісі қайтыс болады. Сондай кімнің жауапкершілігі мысалы? Біздің ойымызша бұл мәселені біз қоғамда ашық анық талқылауымыз қажет. Жаңағы ата-аналардың жауапкершілігін біз де көтеруіміз керек. Мысалы, жаңа айтып қалды, екпеден бас тартқаннан кейін ертең бала ауырып өлсе, ол кімнің жауапкершілігі? Сондай жауапкершілікті бізді енгізу ұсынамыз. Дәл осы мәселе қазір әлеуметтік желіде жиі талқыланып жатыр. Онда мыңдаған қол жинап, кодекстегі балаларға екпе жасауды міндеттеу нормасына қарсылық білдіріп жатқандар бар. Алайда министр Біртанов екпе алмаған балаларды балабақшаға қабылдауға тыйым салынатындығын айтады. Елімізде екпеден бас тартып жатқандар саны артып отыр. Мұның арты жақсы болмайды. Өлім жітім де орын алуы мүмкін, дейді министр. Тек қана қазіргі заңда тек қана медициналық қызметкерлердің жауапкершілігі. Бірақ көп жағдайда осы апат немесе осы ауру азаматтардың өзінің жағдайына байланысты, өзінің өмір сүруіне байланысты. Сонымен әрине, бірақ оған кім мысалы көмекті кім көрсетеді? Мемлекет тарапынан өзіміз төлеп отқан салықтың деңгейі, содан біз мемлекет шығыстарды көбейтіп төлейміз. Көп мемлекеттерде осындай жаңағы хроникалық созылмалы ауру немесе жаңағы мысалы медициналық қарсылық болғаннан көмектер бойынша алдына жауапкершілік және санкциялар ұйымдастырылған. Министрдің мәліметінше, биыл қызылша жұқпалы ауруы ушығып кеткен, кісі өліміне әкеп соққан 14-15 оқиға тіркелді. Оның көбі екпе алмаған балалар, дейді ол. Бауыржан Шаяхмет, Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.